Сәлем, құрметті балалар. Сіздермен бірге Серік Нұрмолдаев. Бүгін біз қазақ музыкалық мәдениетіндегі жылқы бейнесі жайында әңгіме құрамыз. Қазақ халқы түркілік көшпенділер өркениетінің қайталанбас мәдениетінің тікелей мұрагерлері. Бүгінгі заман өмір талаптарының түбегейлі өзгерістеріне қарамастан, халқымыз рухани мәдениеттің негіздерін сақтады. Тарих бойынша біздің заманымызға дейінгі 1-ші ғасырда Еуразия даласында жалпы әлемдік мәдениеттің дамуына үлкен үлес қосқан ерекше және өзіндік жылқылық көшпенділік өркениет қалыптасты. Жылқышылық көшпенділер шаруашылығының негізгі элементі ретінде классикалық нұсқадағы еуразиялық дала номадизмін дүниеге әкелді. Көшпенділер өмірінде маңызды орын алған жылқы бейнесі әлбетте қазақ халқының мәдени дәстүрінде де аса құрметті орынға ие болды. Жылқы бейнесі салт-дәстүрлер мен наным-сенімдерде айқын көрінген. Төрт түлік малдың ішінде жылқы маңыздылығы бойынша 1-ші орынды иеленген. Бұл жылқының егесінің серігі мен мақтанышы, молшылықтың символы, магиялық сауығу күші секілді қызметтермен байланысты. Халық арасында жылқы бейнесін мадақтайтын арыстан аң патшасы, жылқы мал патшасы. Ер қанаты ат. Жігіттің сорлысын аттың жолдысы теңестіреді сияқты мақал мәтелдері көптеп кездеседі. Қазақ халқы жылқы жануарын аса бағалаған, құрметтеген. Оларды есті жануар, тілсіз адам деп атаған. Бүлдіршіндерін құлыным деп еркелеткен. Ал адамгершілігі мол шынайы адамды арғымақ деген. Бұдан бөлек жылқыларына қарағым, шырағым секілді адам есімі мен лақабаттарды берген. Жылқы көне заманнан күн құдіретімен бейнеленген және Еуразия көшпенділерінің өмірінде маңызды орын алған. Жылқы бейнесімен тікелей байланысты кейбір атрибуттар бүгінгі күні киелі құралдар үшін өте маңызды, тылсым күштерге ие. Мысалы, бақсылық дәстүрде таға мен қамшы бақыт әкелуші тұмар саналады екен. Жылқышы халықтардың аса көне және кең таралған наным-сенімдерінің бірі жылқы жалының магиялық күшімен байланысты. Мысалы, бақсылар жылқы жалымен өздерінің салттық даңғыраларын ораған. Қырғыз халқында жылқы жалымен шырмаланған жылқының тезегі өзіндік бойтұмар қызметін атқарған екен. Бұл бойтұмар табындағы жылқы санын көбейтуге және табыс әкелуге көмектескен деседі. Түрік-моңғол эпостарының батырлары қиын жағдайға түскен кезде ат жалының бір қылшығын өртеп, өз тұлпарын шақырған екен. Осы өзіндік байланыстырушы көпір қызметін атқарған қылшық көмегімен жер асты патшалығына өтуге болады дескен. Қазақ халқы ат жалын қылқобыз, нарқобыз, шертер, жетіген секілді көптеген музыкалық аспаптардың ішегі ретінде пайдаланған. Халқымыздың ауыз әдебиетінде жылқы бейнесі жиі кездеседі. Қазақстанның барлық территориясында аңызға айналған тұлпарлардың есімімен таулар мен төбелер, көлдер мен өзендер, жайлаулар мен жазық далалар аталған. Мысалы, Шұбар ат аңызында аламан бәйгеден кейін шаршаған аттардың алдынан биік жартас көрініп тұрақтап қалады. Тек Шұбар ат қана жартасқа дейін шауып келіп, жебедей тартылып, шыңына ұшып жетіп, бәйгеден бірінші келеді. Содан бері сол биік жартас Шұбар ат деп аталып кеткен екен. Ал Телқоңыр аңызында кез келген әуенге билей алатын кербез тұлпар туралы баяндалады. Телқоңыр шабандоздан кері шауып, жайық толқындарына ұмтылды. Жиналған жұрт көзді ашып жұмғанша тұлпар өзенінің арғы бетіне жеткен екен. Мұнда біз тұлпардың жүйріктігін байқаймыз. Жылқы бейнесі қазақтың аңыз әңгімелерімен қатар жыраулар, ақындар, күйшілер шығармашылығында халықтық кәсіби авторлардың ауызекі шежірешілдік дәстүрі мен жазбаша еңбектерінде қазіргі заман туындыларында көп деп кездеседі. Мынау ұшы жоқ жебені не істейміз? Тайларыңды атыңдар. Не үшін? Ет ауырады ғой. Бұл тай сендерге сауын бие емес. Жорық аты болсын десеңдер. Атыңдар. Атыңдар. Thank you.
Tulparga arnalgan öleng joldara halyk boyawy men erekşelenetin dala poeziyasynyň tüp nuskalyk ulgusy. Mundai tuwundylar jekeşe sipatta adam emotsiýasynyň alwan türin bir arnaga togustyrady. Bul tuwundylarda üy janwarlaryna degen süýspençilik, äýel sululygyna degen tamsanuw sezimi menen baýlanýardy. Olardyň intonasiýalyk, äwendik, ırgaktyk negizleri awtordyň süýsünü, tamsanuw, armandaw jäne şabıttanuw sekildi sezimlerini sipattaýdy. Mysaly, "Eki jiren" halyk äninde jylkynyň sululygy, tektiligi, kerbezdigi jigitdiň süýgen jarynyň beýnesi menen salystyrylady. Қазақ фольклорында жылқы өз егесінің сенімді серігі болған. Кейбір эпостарда жылқы адам тілін түсініп, қауіп-қатер жөнінде алдын ала хабарлайтын болған, ақыл кеңес берген. Мысалы, Алпамыс батырдың тұлпары, Байшұбар, фантастикалық күш иесі, төзімді әрі жүйрік болған екен. Ілияс Жансүгіровтің «Құлагер» поэмасында Ақан серінің «Құлагер» атты сенімді тұлпарының өлімі жайында баяндалады. Ақан сал серліктің салтанатын аңшылық, саятшылық, құсбегілік мергеншілікпен ұштастырып, бір уақыт осыларды қызықтаған. Құс салып, ит жүгіртіп, көңілін көтеріп, жанын жадыратқан. Бір күні бірнеше рет аламан бәйгенің алдын бермей, даңқы бүкіл арқаға тараған тұлпары Құлагердің 1876 жылы қастандықпен өлтірілгені белгілі болды. Бәйгеге 323 жүйрік қосылады. Осынша аттың алдына қара үзіп келе жатқан қанатты жүйрік Құлагерді Ақмоланың алпауыты Жүсіптің жандай шаптары қастандық жасап, айбалтамен басынан ұрып өлтіреді. Осы бір қарабет қастандық ақынның жүрегін жаралайды. Үйткені ер қанатын айналған атқа халық ерекше мән берген. Сондықтан бұл өлең ақынның ауыр жан күйзелісі, терең тебіренісінен туған. Өлеңде озбырлықтан зәбір көрген ақынның көкірегін кернеген қайғы мұңы бар. Сондай-ақ ақынның көңіл күйіндегі сан түрлі психологиялық өзгерістер де айқын байқалып отырады. Ақан сері Құлагердің өлгенін естігенде есі ауысқандай басқа күйге түседі. Оның ой сезімін бір сәт шарасыздық билегендей болады. Ақанның өкінішінде шек жоқ. Өлеңнің әр шумағы оның жан күйігіне толы. Құлагер дүбірлі бәйгеге қосылған сайын ақан серінің де елінің де намысын асқақтата түседі. Сондықтан оны бүкіл атығай, қарауылға олжа салған жүйрік ретінде жоқтайды. Ердің де, елдің де даңқын асырған тұлпардың қапияда мерт болуы жалпақ жұртқа да оңай болмаған. Құлагер өлеңін оқып отырғанда ақан серінің жанына жара салған күйзелісі, мұң-мұңары басып тығырыққа тірелген ауыр да азапты сәттерінің шыңы мен сырына қаныға түсеміз. Ақынның азалы өнінен сырт қалу мүмкін де емес. Қызғаныштың қызыл итін жүгіртіп, әділдікке жымысқылық пен қол көтерген қара ниет қарақшылардың зұлымдығына басылған лағынет таңбасы. Жауызға бар тілегім өлім берсін деген жолдар ақан серінің ғана тілегі емес, қара ниет жауға деген бүкіл халық қарғысы деп ұқсақ болады. Құлагер өлеңі бір ғана жүйрік тұлпарға арналмаған. Мұнда әділетсіздікке деген ақан серінің жан ашуы жатыр. Ат өлімі жүрегіндегі ашу ыза кекті тұтандырып, намысын жаншый түскен. Сондықтан ақан сері сол тұстағы заманның ашшы шындығын ашып, қанды сол қарақшыны да, кеудесінен ампіскен озбырларды да өлтіресін ап, оларға қарсы үн көтереді, өлім тілейді.
Халық шығармашылығындағы жылқы бейнесінің тағы бір мысалы ретінде қара жорғаны айтсақ болады. Қара жорға түркі халықтарының биі. Жылқы үстіндегі жігіттің ептілігі мен шапшаңдығын суреттейді. Халық арасында бұл бидің бірнеше нұсқасы жорғалау, жорғаны еліктеу аттарымен таралған екен. Би кезінде қара жорға боз айғыр күйлерін орындап, домбырамен сүйемелдеген. Қазақ халқында қара жорға есімімен күйлер және әндер де жиі кездеседі. Сабағымыздың соңында әдеттегідей бірнеше сұраққа жауап беріңіздер. Бірінші сұрақ. Қазақ халқының көне аңызы бойынша кез келген музыкаға билей алатын аттың есімін атаңыз. Екінші сұрақ. Алпамыс батырдың тұлпарының есімін атаңыз. Және үшінші сұрақ. Ақан серінің құлагерін өлтірген кім?